Жаздың алғашқы аптасы ең жарқын көңілді шарадан басталмақ. Жыл сайынғы Яркакрос марафонында 5 түрлі түсті бекеті жүгіріп өтіп, үстіңізге неғұрлым көп түсті жинасаңыз болғаны. Қатысу үшін марафонның сайтына тіркеліп, ақысын төлегеннен кейін сізге ақ футболка табысталады. Жолдорба қоса беріледі. Биылғы шара 9 маусымда сағат 11-де Алматы арена маңында өтеді. Каждый участник для того, чтобы побежать Яркакрос. Әр қатысушы шараға қатысу үшін өзінің салымын төлеу қажет. Осы арқылы оған қатысушы жиынтығы табысталады. Сонымен бірге қайырымдылық миссиясына өз үлесін қосады. Жиналған қаражатқа бел аутизмді женеміз қорында спорттық алаңқай саламыз. Келесі шара жылдамдықты сүйетін жандарға арналған. Жымхана жарысына кез келген көлік сүйер азамат қатысалат, басы талап қорғаныш толғаның болуы. Жеңімпаздарды бағалы сыйлықтар күтеді, ал сайысқа қатысу үшін әлеуметтік желідегі парақшаға тіркелу қажет. 9 маусымы көліктердің жарысын түскі 1-ден бастап Қарағанды тас жолының 76 шақырымындағы Сокол орталығынан тамашалауға болады. Джимхана – это гонка с элементами дрифта. Джимхана – дрифт элементтері бар жарыс. Темір тұлпар жүргізушісі жолдағы кедергілерді аз уақытта еңсеру керек. Жүргізуші шеберлігін де көрсете алады. Неғұрлым аз уақытта барлығын жасап үлгерсе, соғұрлым жеңіске бір табан жақындай түседі. Енді экстремнен отбасылық мерекеге ойыссақ. Барлығымызға белгілі, дәрігерлер таза ауада көп уақыт өткізуге кеңес береді. Осы орайда қалада 6-шы рет өткелі отырған Unity фестивалі таптырмас орын. Сенбі және жексенбі күндері таңғы 10-нан кешкі 6-ға дейін орталық мәдениет және демалыс саябағына жиналайық. Өздеріңізбен желекте жатып демалуға арналған төсеніштеріңізбен көрпешелеріңізді ала келіңіздер. Очень много еще дополнительной информации. Осы жерден ата-аналар балаларын қандай дамыт орталықтарына апаруға болатын туралы ақпараттар алады. Бүлдіршіндер өнерге, шеберлікке, білім алуға деген қызығушылықтар арқылы ата-аналарына көмектеседі. Сондықтан мұнда дамыту орталықтары өнер бірлестіктерін жинаймыз. Жыл сайын осы шараға 60 серіктес пен 600 адам қатысады. Юнити фестивалі әртүрлі жастағы балаларға арналған алаң. Кішкентайлардан бөлек жеткіншектерге квест орталықтары ұйымдастырылады. Қыздарға сурет салу, тігін тігу, би секілді үйірмелер бар, ал ұлдарға спорт алаңдары ойынның түр-түрі қарастырылған. Екі күн аралығында орталық саябақта пайдалы тамақтар жиналған фудкорт болады. Қысқасы, балаларыңыздың жанына жақынын таңдай алады. Шарадан түскен қаржы қайырымдылыққа жұмсалмақ. Ал көше биін ұнататын тұрғындарға крампсайт шарасына баруға кеңес береміз. Наше мероприятие называется Крампсайт. Бұл шара Крампсайт деп аталады. Заманауи би түрлерін ұсынамыз. 4 күнге созылатын фестивальді осы мазмұнда алғаш рет өткізгелі отырмыз. Осыған дейін өткізген түрлі шараларымыздың басын қостық. Бұл жерде яғни жастар көше биін сахнаға ауыстырады. Эмоцияға толы қозғалыста бақыт та, қайғы да, тіпті қоғамның көзқарасын көруге болады. Бұл кешті Алматы Тауырсы ғимаратында орналасқан Трансформа сахнасынан көре аласыздар. Сенбі күні командалық жарысты жіберіп алмаңыздар, демалыстарыңыз сәтті өтсін. Азамат Әуесқан, Арсен Сандыбаев, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.